Ал мындай еңбек даулары еліміздің түкпір-түкпірінде жиі болады. Мәселен, тек биылғы жылдың 9 айында 8000 еңбек шартына қатысты заң бұзушылық тіркелген. Бұдан бөлек, жұмыс берушілерге 189 миллион теңге айыппұл салынып, 102 қылмыстық іс қозғалыпты. Ал жыл сайын мыңдаған адам өндіріс орнында жарақат алып, жүздеген жұмысшы мерт кетеді. Жыл басынан бері 140 азамат көз жұмып, 1062 адам аяқ қолын майып қылған. Мұндай оқыс жайттар әсіресе Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Ақтөбе мен Павлодар облыстарында жиі кездеседі.